Мешт лайф снада. Аузу биллахи минаш шайтани раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин. Сайидина Мухаммадин ан-набиил уммиил карим ва аля ихванихи ан-набиина вал мурсалин ва алихи ва сахабатихи ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Kıyamettin kişi bilgileri ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köptegen hadislerinde keltiret ya bir is özünün iyesine tapsırılmasa onda kıyametti küte verdi. Ya mine her türlü maman iyesi otur. Sen özün sol mamanın iyesi bulmasan onda kıyametti küte ver. Ya bilimsizler törde otur, bilimdiler tömende otur hazırge tanda. Şındıkta aytkandar anau arşının yetegünde jür, ötürüpte aytkandar arşının üstünde otur. Mine kıyamet kele jatır siz benen bizge. Ekinci bir hadisinde aytat, kün özünün kojayının tuat deyit. Ya, kün özünün kojayının tuat degen, ana özünün iyesin tuat deyit. Äke şişesin jumsap jürgen perzentler köp, äke şişesin zargak satıp jatkan kızlar köp. Ey, mama, ey papa deyip durup bazarga jumsap jüretindir bar, dükkenge jumsap jüretindir bar. Ya olmasa sol özünün isiminin, äke şişesinin asıraudun oruna özünün isiminin şuğul kılıp koygan perzentler bar. Mine zamanımızda sol narsa orun alıp jatır. Galımdardın oruna nadan galımdar keletti, kıyametke jakın. Сүйтіп өзі білімсіз пәтуа береді, өзінің адасқанымен қоймай, үмметті адастыратын қияметте сондай ғалымдар келеді дейді. Алла асырасын, Алла сақтасын. Қараңыз. Міне бұл қияметтің кіші белгілерінің бірі. Пайғамбардың хадисін оқыдым. Қиямет күні дейді, ең имандылары дейді, ең имандылары. Көшеде зина ашық жасалып жатқан кезде соған келеді айтады дейді. Ей, зинаны ар жаққа барып істесейші деп айтады дейді. Ең имандылары. Осыған өзім куә болдым. Тараз қаласында имамдықта жұмыс істейміз, медреседе ұстазбыз. Жаңағы жұмаға бір 2 сағат бар. Анау мешіттің алаңқайында не бар, скамейка отыратын. Сонда бір қыз бен жігіт отырып алып, ырбаң-ырбаң етіп сүйісіп отыр. Сосын ана жігітке барып мен ұрсып жатырмын. Е, сүйісетін бадан басқа жер таппай қалдың ба деп ұрсып. Менің ұрсып жатқан сөзімнің түріне мән беріңіздер. Сүйісетін бадан басқа жер таппай қалдың ба? Сонда ана жаққа барып сүйіссең болады деген сөз ғой менің сөзіммен. Қараңыз. А пайғамбар айтып отыр. Олардың ең имандылары, е, зинаңды ар жаққа барып істесейші деп айтады дейді. А сол сөзді мен айтып тұрмын. Ей, мына жерде, ей, оңбаған, мына жерден басқа сүйісетін жер таппай қалдың ба? Паркке барса іште байғайлап жатыр мана. Сонда мен айтып тұрмын, сен паркқа барып сүйісе берсең болады деген сөз сияқты. Имамның айтып тұрған сөзі, а пайғамбардың хадисі осыған келіп тұр қараңыз. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жер бетінде кенеттен өлім көбейеді деген қияметте. Және жер бетінде өз өзіне қол жұмсайтындар көбейеді. Жер бетінде бүлік басады. Жер бетінде жастар көп дүниеден өтіп кетеді деген. Бұрын біз бала күнімізде қайтыс болды десе, үлкен кісіні көріп жататынбыз қайтыс болды деп. Қазір сәбиден бастап жастардың өлімі кәрілердің өлімінен көп қазір. Сонда осы нәрселердің барлығын айтып келіп, қиямет дейді, қияметтің кіші белгілерінің барлығы көрініп қойды дейді. Кіші белгілерінің барлығы көрініп қойды. Анау сағат, анау стрелкасы минут, секундтың тілі 12-ге келіп, 2 сағаты менен минуты 12-де тұр дейді. Секунд айналып, қараңыз, 12-ге тірелсе, қияметтің үлкен белгісі басталып кетейін деп тұр дейді. Қараңыз. Қияметтің үлкен белгісі басталып кетейін деп тұр. Енді сол үлкен белгілеріне не жатады? Үлкен белгілеріне. Енді әлбетте қияметтің болатындығына баршамыз иман келтіру уәжіп. Міндетті болған істерден. Қияметті жаңағы бір ақсақалдың айтқан сөзін естім енді. Енді мына дүниеде намаз оқып жүрген енді. Бірақ шіркін-ай мына жарық дүниеге не жетеді енді. Ана көрмен теңестіріп тұрды ол. Мына дүниеде көрген нәрсесімен теңестіріп тұр. Мен айтам, сізге Құдай Тағала осы дүниені жарық қылып көрсеткен Құдай Тағала жәннатты одан артық қылып көрсетуге сізге құдіреті жетеді.
Сондықтан ертең қиямет күні мен Алланың алдына барам деген кезде ғана адамда бір нәрсе тежеп ұстап тұрады күнәдан. Ал бармайын деген кезде, я, анау мұнафық келіп пайғамбарымыз Убай бен Халаб пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның алдына келіп, мындай сүйекті Şirgen süyüp tutup tutup da bitip kolmen ezip ezip Peygamber Efendimiz'in betine lahtırıp verdi. Ey Muhammed dey, şaşı verdi. Nasıl şirk etken süyüp, osını Kuday Tağala tirilte alama dey. Sonda tirilik gününde Peygamber'in teris duğasını alğan münafık Peygamber bulay dey aytadı. Ey pelenşe, seni Kuday Tağala tirilte, seni Kuday Tağala tozaqqa kirgizet dedi. Karanız. Ол күн біздің тілмен айтқанда сот күні. Сот. Сотта соттал. Мына дүниеде де адамдар сотталады ғой. 10 жылға, 20 жылға кетуі мүмкін, бірақ адамның сотынан адам құтылады бұл дүниеде. Бірақ Алланың сотынан ешкім құтыла алмайды. Қияметтің болатындығын атеистерге, тәңіршілдерге ақылмен ақ дәлелдеп беруге болады. Мысал үшін. Бұл дүниеде Біреуді біреу зорласа, ол не үкімі сотталады. Біреу ұрлық істесе сотталады. Біреу біреуді өлтірсе сотталады. Мынадың дүниенің өзінде құрылған заңдылық бар. Ал енді бірақ сіз ұрлық істедіңіз, ешкім көрмей қалды. Зина істедіңіз, біреудің қызына қиянат қылып кеттіңіз, ешкім көрмей қалды. Иә? Біреуге зұлымдық істедіңіз, ешкім көрмей қалды. Бір жұмысшыларда келдіңіз, жұмыс істеттіңіз, қиянат қылып ақшасын бермей қойдыңыз, ешкім көрмей қалды. Bir jazalaушы болу керек қой ақыл тұрғысынан қараған кезде. Сені де бір жазалаушы болу керек қой. Қазақ айтады көп асқанға бір тосқан дейді. Мына дүниенің өзінде саттар болған Құдай Тағала сіз бенен біздің күнәмізді жасырған Құдай Тағала көп күнәңді жасырады екен жаңа. Ана İmam Ghazali'nin айтқан сөзі бар. Құдай Тағала мына дүниеде дейді пендесінің айыптарын бір-бірімен жасырып қойған дейді. Жүректеріндегі бір-біріне деген ниеттерін жасырып қойған. Егер де жүректеріне бір-біріне деген ниеттерін ашып берген дейді, онда сендер бір-бірімен қылыш ұстап тұрып сөйлесетін едіңдер дейді. Қараңыз. Рас қой. Біреуді ғайбаттап аласың да қасында отыра бересің, әңгімені айтып. Біреу сені ғайбаттап тастаған, ол саған әңгіме айтып отыра береді. Осы дүниенің өзінде Құдай Тағала сенің бір-біріңнің айыбын жасырып жатыр. Ал сен неге біреудің айыбын ашасың? Дәл сол секілді мына дүниеде қылмыс істеген адамдар сотталуы заңдылық па? Мына де жетімнің ақысын жеп жүргендер бар. Халықтың ақысын жеп жүргендер бар. Пара алып қиянат қылып жүргендер бар. Жазықсыз соттап жүргендер бар. Оларды да бір соттаушы біреу болу керек қой бір зат. Ол Құдай Тағала қиямет күні. Бірақ ол күннің соты қиын болады қараңыз. Жетімнің ақысын жедің ба? Құдай Тағала бұл дүниеде ол адамды оңдырмайды, ахиретте де оңдырмайды. Ана бір сөз бар ғой жаңағы. Бір жігіттер бір қымбат консервіні бір супермаркеттен алады жаңағы. Сөйтеді де жетімдер үйіне алып барады. Сөйтсе жаңағы супер жетімдер үйіне апарып тастағаннан кейін жаңағы супермаркеттің иесі хабарласып отыр жаңағы қайырымдылық жасайтын жігіттерге. Ана консерві кешіріңдер сұрау өтіп кеткен екен деп аналар да мыналар да қарамаған сосын ғой бұл деп жаңа жетімдер үйіне шауып барады ғой жаңағы жігіттер сөйтсе жетімдердің барлығы сап сау дейді жаңағы біз кеше әкелген консервілерімізді жеп отравление болған жоқсыз біз ешқандай консерві жеген жоқпыз бірақ бастығымыз менен замы больницада отравление болып жатыр деп айтады дейді жаңағы сол сияқты жетімнің ақысын жеген адамды Құдай Тағала екі дүниеде оңдырмайды. Халықтың ақысын жеген адамды Құдай Тағала екі дүниеде оңдырмайды. Біреуге қиянат қылған адамды, біреуді жазықсыз отырғызған адамды, иә? Мына дүниеде жүр ғой не бір жаңағы бай патшалар креслосын мәңгілікке отыратындай тағына жабысып алғандар бар. Мына дүниені көрсетті ғой кімнің кім екендігін. Бір екі ақ жылдың ішінде көрсетіп тастады. Адамның әшейін пенде екендігін. Коронавирусты келтіріп та, иә, қаншама адам тәубесіне келтіріп тастады. Бірақ содан кейін қайтып жаңағы коронавирустың кезінде мерке бізде Таразда мерке деген жер бар жаңағы ауырып жаңағы коронавируспен жаңағы төсек тартып бір 70-тегі ақсақал жатып қалған ғой жаңағы. Мыңғырған малы бар екен,
жаңа өзі 10 ағайын деген 10 ағайына таратқан ғой, ананы үлкен ағама бер, мынаны қарындасыма бер, мына 10 жылқынаны әпкеме бер, апама бер, жаңа тарқатып болып, жаңа жатса жазылып кетті жаңа шал. Сөйтсе тұрып айтады, "Ей, малым қайда?" деп. "Ей, ана өлім сағатында жатқан кезде тарқатып жібердің ғой, бәрін жинап алып кел" деп жинап алған екен жаңа. Сондай болып қалмауымыз керек те, Алла сақтасын. Құдай тағала адамға, ол адамға екінші бір мүмкіншілікті берді. Міне, күніге барып біз қабірге адамдарды жерлеп жатамыз, иә? Ғибрат алмаймыз. Иә? Имам Ғазалидің айтқан сөзі бар. Тіпті көр қазушының өзі сол көрге түсетіндігін ұмытып кетеді дейді. Міне, көр қазушы маман адамдар бар, арамызда бар шығар. Сол жерде қазып ақшасын табады. Адал кәсіп. Бірақ соны көңілді жүріп қасатта темексін тартып, насыбайын атып, қазып топырағын лақтырып, ертең сол жерге өзінің түсетінін ұмытып кетеді адамзат баласы. Бір сәт ана қабірге түсіп көр деген кезде түсіп көру керек. Сахабалар мына дүниеге кішкене бет бұра бастаған кезде әулісінің ішіне қабір қазып қойып, соған түсіп жатып, "Ей Раббым, мына дүниеге қайтаршы, мен салихалы амалды көп істейін" деп қабірінен қайтып шығып, сөйтіп жақсы амалдарын көбейтеді екен. Сол ана қабірге түсіп жатып көріңіз, иә? Енді өзіңіз ойлап қараңыз, сіз өлдіңіз деп қабірге түстіңіз, біледі ол адам баласы қабірге түскендігін. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисіне келтіріп қойған, отырғызып одан сұралынады үш нәрседен: Раббысы жайында, діні жайында, пайғамбары жайында деген. Сонда кесектер қаланып жатыр қабірдің аузында, жарық азайып жатыр, бірақ саңылау қалды, үмітің бар еді, ол саңылауда тырс етіп жабылды, бітті, кетті. Екі періште келеді саған. Оңай емес ол екі періштенің келуі. Хадисте келтіреді, жердің астында, жер бетіндегі бүтін адамзат жабылып көтерген кезде көтере алмайтындай сондай күрзіні шоқпарды көтеріп жүреді дейді. Содан кейін сол екі періште келеді дейді. Өте қорқынышты халде келеді дейді. Жақсыға да жаманға да өте қорқынышты халде келеді дейді. Бірақ жақсының ізгі амалдары сол жерде пайда беріп, дұрыс жауап бере алады дейді. Бірақ ізгі амалы жоқ адам не істейді? Қараңыз. Сондықтан да құрметті бауырлар, қияметімізді көбірек еске алып жүрейік. Омар ибн Хаттабтың айтқан сөзі бар ғой жаңағы. Қиямет өлімнен артық уағыз жоқ деген жалпы адамзат баласына деген. Өлімнен артық ғибрат жоқ. Бірақ сол өлімді апарып жерлеп тұрған кезде мына молдалар шығып уағыз айтып жатқан кезде анау жерде тісін шығып темекісін тартып насыбайын атып тұрғандар бар. Сонда мүлдем ақыретті ол адам ұмытты деген сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, "Тіріңе қалай құрметтесең, өліңді де солай құрметте" деді. Бір сахаба сондай ұзын еді, апара жатқан кезде жаңағы ағаштан аяғы шығып қала берді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар айтты, "Біреу мына аяғын сындырып сыйғызайық" деген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, "Тірі күн өлі тірі күнде қалай құрмет көрсетсең, өліңді де солай құрмет көрсет" деді. Дүниеден өтерінде муслимде келген сахих хадис, мынау Амр ибн Асфар ғой, Мысырды фатх қылған сахаба. Сол сахаба өзінің бала шағасын жинап алды дейді. "Келіңдер, өлім сағатында төсек тартып жатыр, аз ғана уақыттан кейін жан тапсырайын" деп жатыр. Сөйтіп айтты дейді: "Аллаға сан санақсыз шүкірлер болсын, Аллаға хамд, мақтаулар болсын. Мендей сорлы пендесін Құдай тағала тура жолға бастады" деп айтады дейді. Неге десең, мендей сорлы оңбаған пенде жоқ жер бетінде. Өйткені мен өзімнің қауымыма айтқам, Мұхаммедті өлтірем деп уәде бергем деп айтты дейді. Қараңыз, сөйте тұра Мұхаммедті өлтірем деген мендей оңбағанға Құдай тағала менің жүрегімді ашты ғой, менің Құдайға шүкіршілігім аз деп айтты дейді. Бірақ мен пайғамбарға деген сондай қара ниетімменен исламды қабылдағаннан бастап пайғамбар дүниеден өтіп кеткенше пайғамбардың жүзіне қарауға бетім болмады. Пайғамбар келе жатса мен қашып кетемін, пайғамбар қарап тұрса мен жүзімді төмен қаратамын, пайғамбар бірінші сапта тұрса мен саптың артында тұрамын. Неге десең, менен пайғамбардың келбетін, дене пішімін суреттеп бер десеңдер, мен суреттеп бере алмаймын. Өйткені иман келтірген күннен бастап пайғамбардың жүзіне қарамаған мен, сол қара ниетіме байланысты тәубесінің түрін қараңыз. Оның күнәсі кешірілді, пайғамбар мақтады оны, бірақ пайғамбарға деген махаббаты қара ниетінен пайғамбардан ұялды. Құдай тағала соған қарамастан менің жүрегімді исламға ашты. Исламға келгеннен кейін Алланың разылығы үшін біраз нәрселер істедік.
Енді менің өлім сағатым келіп жатыр, ей балаларым. Қабірге мені жерлеген кезде сендер түйе сойылып, түйенің тарқалатын уақытына дейін қабірдің басында маған истиғфар тілеңдер Құдай Тағаладан. Мен сендердің көмектерің менен Алланың жіберген екі елшісіне жауап берейін деп айтты дейді. Қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір сахабасын жерлеп біткенде истиғфару ли ахикум фа иннахул ан юсал. Бауырларың үшін Алладан кешірім сұраңдар, истиғфар сұраңдар. Ол қазір сұралады деп айтты дейді. Қараңыз. İmam Tahavi'nin sözü var ya, tirilerin duası ölüm ölgenlerge payda beret degen. Sonra Amr ibn As aytıp jatır deyip, sendir tüye soyulup, tüyenin eti tarqalatın uaqtqa deyin basımda dua kılındar. Biz pıtırlatıp kömip tastap qaşıp ketemiz qoy. Qoy soyulup, qoydun eti tarqalatın uaqt keminde 20 minut. Tüye qoydan qancha esi ülken 20 есе үлкен ғой түйе. Сонда түйені қанша уақытта соясың, қанша уақытта оның етін тарқатып бітіресің, сонша уақыт истиғфар сұраш деген бала шағасын айтқан қараңыз. Амр ибн Ас-тың айтқан сөзі. Қабірін уайымдап жатыр. Пайғамбардың жүзін көрген сахаба мың әулие бір пайғамбардың басқан ізіне татымайды. Бірақ пайғамбардың жүзін көрсе де ахиретінен қорқуын қараңыз. Osman radiyallahu anhu bir de kele jatı da alıstağı iki kabırdı gördü de üyünü tezletip jetip janağı iki rakat namaz okudu bir enkil dep tırıp jıladı deyip. Sonunda kasındağı dostlar soraydı, ey ne üçün jılabasın Osman degende ana iki önün amalı bitip kaldı. Olar sonday ökünüşte jatır. Olardın ökünüşü olarga berilmege mümkündük bizge berilgen. Men Allah Tağaladan iki rakat namaz okup ya қабірдің азабынан, қабірдің сұрағында жеңіл болуын Құдай Тағаладан сұрадым деп айтты дейді. Қабірдің азабынан сақта деп сұрадым деп айтты дейді. Қараңыз. Міне сіз бенен біздің қияметіміз әр қайсымызға кіші қиямет болмаса да, үлкен қиямет көрінбесе де, әр қайсымызға қияметіміз қылышын сүйретіп келе жатыр. Әр қайсымызға өлім періштесі қылышын сүйретіп келе жатыр. Бір күні Муса алейхиссаламға білесіздер пайғамбарлар Азраилменен бауыр болған. Муса пайғамбарға өлім періштесі келеді екен. Сонда Муса пайғамбар айтты дейді, ей өлім періштесі, егер де менің уақытым жақындаса, менің ажалым жақындаса, сен маған бір белгі берші деп айтты дейді. Сонда өлім періштесінің айтқаны, мен саған ескерту берем деп айтты дейді. Сосын жақсы, бір күні Мұсаның ажалының уақыты жетіп, өлім періштесі кіріп келді дейді. Сонда Мұса сұрайды дейді, ей, өлім періштесі Азраил, сен менің жанымды алуға келдің бе, әлде мені зиярат етіп келдің бе? Сонда өлім періштесінің айтқан сөзі, бәлкім мен сенің жанымды алуға келдім. Ей, мен саған айтып едім ғой, сен маған уәде беріп едің, егер де менің уақытым жақындаса, менің ажалым жақындаса, сен маған белгі бер деп. Сонда өлім періштесі айтқан екен, мен саған үш белгі жіберіп қойдым деп. Бірінші белгісі, сенің бойың жас кезіңде тіп тігеді ғой, қартайып еңкейе бастадың. Бұл бірінші белгісі. Екінші белгісі, бойыңда қуат күш бар еді, бойыңнан күш кетті ғой. Ол екінші. Бұны 40-тан кейін, 40-қа дейін жалпы еркектер өрлей береді екен, өрлей береді екен, я 40-қа жеткеннен кейін төмендей береді екен. 40-тан кейін ауруың шыға береді деген сол. Ауруың сол сен қабірге алып бара жатыр. Бойыңнан күшің кетіп бара жатыр. Кешегі бұлшық еттерің салбырап қалған, ана қампит тұрған қарның салбырап кеткен, кетіп бара жатырсың, ана етің өліп жатыр сенің. Сөйтесің бір күн жағың қушиып, арғата кететін уағыңа жан күніге ана айнаға қарап қою керек. Сізбенен біз. Бірінші белгісі тік тұрған денең еңкейе бастайды, екінші белгісі бойыңнан күшің кетеді, үшінші белгісі ана қап қара шашың ағара бастайды деді. Міне менің мына жерімде шашым ағарған, көкеміздің шашы ағарған, анау атамыздың шашы ағарған, анау кейбіреуінің шашы ағарып келе жатыр. Бір белгісі көрініп жатыр жастарда, бірақ бойың әлі тіп-тік, бойыңнан күшің әлі кеткен жоқ, екі белгісі бар. Бір күні екінші белгісі келеді, бір күні үшінші белгісі келеді, сосын өлім періштесі келеді, арғата Алланың құзырына кетесің. Сол Алланың құзырына кеткенге қаншалықты дайынбыз, дайын емеспіз, соған иншалла бекем болайық.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi, yendi bu kişi belgileri bulatın olsa, yendi kişi belgileri köp ol. Mıngdağın kişi belgisi var. Ya? Mıngdağın kişi belgisi var. Kaybır jılana koronavirüs bolgan kezde adamlar canjaka sendelip bitti o. So kezde bir әңгіме tarqadı ya. Türkiye'de bir katın жан түс көріп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям сізді жан Құранның ішін ашса кірпік тұратын болса сол кірпікті суға қайнатып ішсе коронавирустан жазылып кетеді екен деп. Ішкендеріңіз бар ма? Қол көтеріңіздер. Е, іштіңіздер ғой, ақ көтермей отырсыздар. Ванзада жаттыңыздар ма? Ха. Соны әжептер намазхан жігіттер айтады, "Ұстаз, Құранның ішін ашып қарасам, жан ішінде кірпік жүр" дейді. Мен айтам, айдаладағы бір түріктің қатының бір кірпігі бүтін мұсылмандарды сенделтіп жерді. Ертең дәжжал шықса не болады жағдайымыз? Шынымен ғой. Мен мынаның соңынан еріп отырып қой қазір бәріміз. Мына алысын жақындатады, жақыныңды алыстатады. Қасыңдағы адаммен сөйлеспейсің, атыраудағы досыңмен сөйлесіп отырасың. Бірақ қасыңдағы адаммен сөйлеспейсің. Енді сол қиямет күнінің 10 белгісін айтайық. Иттала ан-наби саллаллаһу алейхи ва саллям علينا ونحن نتذكر فقال ما تذكرون قالوا نذكر الساعة قال إنها لن تقوم حتى ترون قبلها عشر آيات сахабалар айтады бір күні қияметтің белгілері туралы бір-бірімізбен әңгімелесіп отырдық пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям шықты дейді не әңгіме айтып отырсыңдар деп айтты дейді қияметтің белгісі жайында әңгіме айтып отырмыз деп айтты. Сонда пайғамбардың айтқаны 10 нәрсе көрінбей қиямет келмейді деп айтты дейді. 10 нәрсе көрінбей. Соның бірі айтқаны ад-духан. Бүтін әлемді түтін қаптайды деп айтты дейді. Бүтін әлемді тұман түтін қаптайды. Мына кәпірлер, мұнафықтар, фальшиви иманмен жүргендер солардың басы мейіз сияқты сығылады деп айтты дейді. Құлақтарынан түтін шығады. Ал енді мұсылмандарға ол түтін жеңіл болады, тымауратқан адам секілді жүреді деді ана. Түш көріп жүреміз ғой тымауратқан адам. Енді мұсылман үшін ол кәпарат болады. Бүтін дүниені түтін қаптайды. Негізі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям анау аспан бұлттанып түнеріп жаңбыр жауайын деп тұрғанда пайғамбар қиямет болып қалады ма деп қорқатын болған. Хадис бар ғой, сахих хадис. Біз қорқуымыз керек, ә? Өрт болып жатыр ғой дүние әлемде. Түркияны өрт болды, Австралияда өрт болды, Семейде өрт болды, Қостанайда өрт болды. Әшейін нәрсе емес бауырлар. Сол духанның өзі болмаса да саған қияметті ескертіп жатыр. Одан кейін ваддаджал. Даджал ол бір көзді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің хадисінде айтады. Адам баласы жаратылғаннан бастап қиямет күніне дейін даджалдан артық фитна болмайды дейді. Сол кезде тіпті имандылардың өзі соңынан еріп кетеді дейді. Қараңыз. Дәджал келмей тұрып, жеті нота бар дейді. До, ре, ми, фа, со, ля, си, до. Сегіз қыл жібердім ба мен? Жеті, жеті нота ғой. Байда әңкүйде жаттататын ұстаздарымыз. Алла рахметін алсын. Қараңыз, жеті нота. Осы жеті нотамен қазір қатындарды ұстай алмай отырады. Той болғанда секеңдеп орнынан тұрып кетеді. 90-дағы шалдар билеп жүр осы 7 нотаға. Сол кезде дәжжал келген кезде 70 нота тұрады. Қатындарды шынжырлап ұстай алмайды сол кезде дейді. Қараңыз. 70 нота болған кезде. Ал 7 нота бүкіл әлемді өзінің соңынан ертіп жатыр. Телевидениенің барлығы әнші болуға жаңағы. Бәрі әнші болғысы келеді жаңағы. Ғылымға ешқайсысы ұмытылмайды. Жұмыс істеп жатыр сол дәжжал, кіші дәжжалдар болады сол келгенше, кіші дәжжалдар болады. Сол кіші дәжжалдар жұмыс істеп жатыр. Сол дәжжал, мәсих дәжжал дейді ғой жаңа, бір көзі жүзім сияқты солып тұрады, шекесінде кәпір деген жазу болады. Оны кез келген иманды көре алады дейді. Ол дәжжалдан сақтан алады, кез келген иманды. Бірақ дейді ол сондай фитна көрсетеді дейді, жер бетінде оның жаңағы артынан ермейтін адам қалмайды дейді. Бір сәтте малдарды семіртіп жібереді, сүттер жеңінен тырсылдап тұрады, бір өлімді, бір өлген адамды тірілтуге құдіреті жетеді, бір ақ адамды дейді, өлтіреді тірілтеді. Оң қолында жәннатты көрсетеді, сол қолында тозақты көрсетеді. Я хадисте келтіреді. Сендер оң қолына жәннатты көрсеттіңіз, оң қолына емес, сол қолына тозаққа қарай жүргендері ол жәннатқа кіреді дейді. Алдайды ол солай арбайды дейді. Жер бетін 40 күнде айналып шығады.
тек қана қасиетті Мекке мен Мәдина қаласына кіре алмайды. Өткені ол жерде Алланың періштелері қоршап тұрады дейді. Қараңыз. Сол дәжжал шыққан кезде сол қасиетті жерге қарай асығыңдар дейді. Бұл айтып отырған нәрсеміз мына кейбір қазақтарға ертегі болып қалған, мынау сказка айтып отыр дейді. Ана бір оңбаған шықты ғой, тәңірші. Ақылмен қарасаң есек асманға ұша ма дейді, практы айтып отыр ғой. Ана қағба деп, қағбаны сөгіп отыр. Әр қайсымыздың жүрегімізді ауырту керек бауырлар. Аллах Тағала Құран-Кәрімде Ибрахим алейхиссаламға тохир байтия ли тоифин. Ей Ибрахим, мына менің үйімді тауаф етушілер, қажылық қылушылар үшін тазала деген. Анау үйді тазала демеген Аллах Тағала, менің үйімді деген. Сол себепті ол Алла менің үйім дегендігі себепті қасиетті болды. Егер де Аллах Тағала мына қағбаны тазала дегенде, ол қасиетсіз болып қалатын еді. Сол себепті Алланың мейірімі күндіз-түні сол жерге жауып тұр. Сенің үйіңе келіп біреу қиянат жасайтын болса, я? Соңғы демің қалғанша алысасың ғой. Бірақ анау қағбаны сөгіп отыр. Қайда біздің арамызда жаңағы адвокаттар қайда, юристтер қайда? Неге Алланың үйі үшін соны сотқа бермейміз? Жүрегіміз ауырмай ма? Алланың үйі. Мен қоздырып жатқан жоқпын. Бірақ мұсылмандардың шарапатты болған нәрсесін, я? Кемісту ол адам баласын діннен шығарады. Ана журналист, мен оған жаңа видео өндеу жасадым, сөйтсем мұсылманмын дейді. Сен қандай мұсылмансың? Алланың үйін сөктіріп қойып жатқан. Алланың үйін сөктіргеннен қоймай, әлеуметтік желіге салдың. Мына дүниеде ғой, бұрын кезінде біреу бір айып істесе, бір күнә істесе, ешкімнің қолында видео камера соткі жоқ, сол айыбы сол жерде 3-4 адамның көруімен қалатын, сол көміліп қалатын. Қазір айыбын түсіріп алады адамның, иә, оны әлеуметтік желіге салады, TikTok-қа салады, бір адамның айыбын миллион адам көреді. Миллион адам. Ал сол миллион адамның сол айыбын көрсетуіне себепші болған оңбаған мына журналист Құдайдың алдында жауап береді. Әдейі істесе діннен шығады. Сондықтан ол адамға тәубе ету керек. Дәжжал. Мына қазіргі дәжжал сол анау сахнада жүр қазіргі дәжжалдар. Алла сақтасын. Ва дәбба. Яғни жерден сондай бір жануар шығады. Әрбір мұсылманның шекесіне белгі жағып кетеді мұсылмандардың. Иә? Сол кезде кімнің мұнафық, кімнің кәпір, кімнің сашкабайт етіп жүргені көрінеді сол жерде. Шынайы мұсылмандардың шекесіне белгі жағады. Жерден шығады ол дәббә. Одан кейін уатулуа иш-шамси мин магрибиха. Күннің батыстан шығуы. Міне күн шығыстан шығады, батысқа батады, иә, білесіздер. Шығыстан шығады, батысқа батады. Сол кезде дейді, батыстан шыққан кезде мына аспандағы тәубе есіктері бар ғой, дұғаның есіктері. Сол күн көтеріліп дейді, дәл тас төбеге келеді, сөйтеді де қайтадан батыстан батып, бұрынғысынша нағылады, шығыстан шығып жалғастыра береді дейді. Өйткені бір шығып төбеге дейін көтерілуі тәубе есіктерін құлыптауы дейді Аллах Тағаланың. Міне қазір біз осы дүниеде қияметтің 10 үлкен белгісін айтып жүрік қой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам қияметтің 10 үлкен белгісі біреуі көрінсе болды, арт-артынан үзілген моншақ секілді тарсылдап тез-тез болады деген. Ал біздің бұл айтып жүргеніміз ана яхудилер бар, христиандар бар, біледі олар, атеистер бар, бәрі біледі, жаттап алған. Сол кезде шыққан кезде, ана мұсылмандардың айтқан ақиқат екен ғой деп тәубе етеді, бәрі позна, кеш. Тәубелер қабыл етілмейді, өйткені Құдай Тағала тәубе есіктерін жауып қояды. Уа нузулул Иса ибни Мариям. Мариямның ұлы Иса алейхиссалам түседі. Иса алейхиссалам түседі. Иса көкте қазір, Алланың құзырында. Иса түскен кезде ол пайғамбар болып келмейді. Иса келген кезде Махди екеуі кімді өлтіреді? Дәжжалды өлтіреді. Сонда намазға шығатын кезде дейді, Иса алейхиссалам пайғамбар болса да, Махдиге сен шық намазға деп айтады дейді. Сонда Махди пайғамбардың тікелей ұрпағынан, өзінің аты Мұхаммед, әкесінің аты Абдулла, пайғамбардың тікелей ұрпағынан шығады дейді. Сонда Исаның пайғамбар емес екендігіне, Мұхаммедтің үмметі болатындығына сол нәрсе дәлелдейді, Махдиді намазға имамдыққа шығарады дейді. Қараңыз. Сөйтіп Иса алейхиссалам түскеннен кейін кресті сындырады, жер бетінде сондай тыныштық орындайды, садақаны беретінде ат басындай алтын садақаны беретін адамды таппай қаласың сол кезде дейді. Қараңыз, сондай мамыражай, қазақша айтқан кезде қой үстінде бозторғай жұмыртқалайтын заман келеді дейді. Одан кейін Яджуж Маджуждың шығуы.
Yacuz macuz adamga xas değil, adamga oxsayt, bırak tol adam şekilde yemez. Өзі пайғамбардың хадисінде әртүрлі болып келген. Екі ұзын құлағы болады дейді. Жатқан кезде астына құлағын жаңағы көрпеше қалады. Оң құлағын үстіне көрпе қалады деген де, қараңыз. Сондай мақлұқ. Жолдағысының барын жапырып жеп кете береді. Бір үлкен өзеннің басынан басы кірсе, ең соңғы өтіп бара жатқандар айтады деген. Мына жерде бұрын су болып еді деп айтады деген. Көптігі соншалықты. Қараңыз, хадисте келтіреді. Яджуж-маджуж. Солардың шығуы. Ол Зұлқарнайын кезінде олардың есін бекітіп тастаған, олар шықпақшы болып жерді қаза береді, қаза береді. Бірақ аз ғана жердің кесілуіне аз ғана қалған кезде ертең қазамыз деп қайтып кетеді екен жаңа. Бірақ иншалла деп айтпайды екен. Шыға береді, қаза береді. Ертесінен шықса қайтадан көміліп қалған, қайтадан қазат, иншалла деп айтпағанда сол қайтадан көміліп қалған осы қияметтің сол осылардың шығатынына уақытына тақалған кезде айтады екен, иншалла ертең қазамыз кеттік деп. Сөйтіп келсек қазылып, дәл сондай дайын тұр, кеше қазып кеткенде, сөйтеді қазып мына жер бетіне шығады. Құмырсқа сияқты пытырлап шығады. Ана біреулер Қытайлар дәжжал деп жатады ғой, Яжуж-Мажуж деп. Ол Яжуж-Мажуж Қытайлар емес ол. Пайғамбарымыздың хадисінде ашық айтып кеткен ол нәрсені. Сөйтіп жер бетін қаптайды, бәрін таптайды. Ештемені қалдырмайды. Сол Яжуж-Мажуж шығады. Ана арабтарды еріткен ғой, Қырғызстанға келіп, Яжуж-Мажуж жатқан жерін іздеп жүр жаңа. Сөйтсе жаңағы Қырғыз бір қырғыз жігіттермен отыр жа. Біздің Қазақстанда мынандай бар, мынандай бар десең, бір қырғыз жігіт айтып қойды, бізде Яджуж-Мажуж бар деп қояды жа. Мақтанатын нәрсе емес қой. Оны не үшін іздеп жүрген арабтардың? Одан да соған дайындық керек. Уасаласата хусуфин. Үш жерде жер жұтылады. Үш жерде үлкен көлемде жер жұтылады. Я, қазір жер жұтылулар болып жатыр ғой. Хусфун бил машриқ. Шығыста бір үлкен жер жерге жұтылып кетеді. Ва хосун бил мағриб, батыста үлкен жер жұтылады. Ва хосун бил жазиратил араб, араб өлкесінде сонда үлкен бір жер ойылып астына түсіп кетеді. Одан кейін соңғысы ва ахиру залика нарун тахружу минал яман татруду наса илал махшарихим ила махшарихим. Ең соңында дейді, Яман өлкесінен бір от шығады үлкен дейді. Сондай бүкілін күйдіріп, адамзаттарды тысқырып, жинап-жинап, махшарға алып келеді дейді. Міне, ең үлкен он белгісі осы дейді, қараңыз. Сондықтан да құрметті мұсылман бауырлар, иншалла қиямет қашан болады емес, Айшанамыз да сұраған пайғамбар сасламнан. Пайғамбар сасламы Айшанамызды қайтарып тастай берген. Қиямет Алланың, оның кілті Алланың қолында деген. Бірақ сол қияметке дайындал деген, сахабаларына да дайындал деген. Сондықтан иншалла қияметтің үлкен кіші белгілерін білдік. Сол үлкен белгілер былай тұрсын, кіші белгілеріндегі адамдардан болып қалмауымыз керек. Бағанағы ана өзінің қожайын туат деді ма, анамызды, әкемізді жұмсап жүрмеуіміз керек, Алла сақтасын. Пайғамбар сөгіп айтқан хадистің ішіндегі адам болып қалмауымыз керек, Алла сақтасын. Сондықтан Алла тағала баршамыздың ақыретімізді қайырлы етсін. Әлхамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله برحمتك يا أرحم الراحمين